Армыстар, Карашанах телеарнасын көрермендері, сіздермен бірге мені өтеп берген Қарасай, бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Ақсайда өткен фестиваль. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында бөлі ауданда облыс фольклорлық ансамбльдер арасында фестиваль өтті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Елбасының жариялаған Ұлы Даланың жеті қыраты мақаласының негізгі мақсаты өткенімізді түгендеп, өшкенімізді жаңғырту, ұлттық құндылықтарымызды кейінгі ұрпағымызға жеткізіп, төл өнеріміз бен салт-дәстүрімізді жас ұрпаққа насихаттау. Бөрлі ауданында Даласаз деген атаумен фольклорлық ансамбльдер фестивалі өткен болатын. Оған өзіміздің ауданнан бөлек Қаратөбе, Шыңғырлау, Бәйтерек, Тасқала аудандарынан келген фольклорлық ансамбльдер қатысып, өз өнерлерін ортаға салған еді. Шараның ашылуында сөз алғандар бұл ұлттық өнерімізді көрсетіп, ғасырдан ғасырға жалғасып келе жатырған бабалар аманатын халыққа жеткізудің бірден бір жолы екенін айтып, барша өнерпаздарға ыстық ықыластарын білдірді. Қайырлы күн, құрметті фестивальға қатысушылар, құрметті әріптестер, құрметті бүгінгі шара қонақтары. Баршаңызды бүгін Бөрлі ауданы жерінде өзінің бастауын алып отырған Даласазы фестиваліне қош келдіңіздер. Ғасырлар бойы үндесіп бабамыздан қалған әр туындыны келесі ұрпаққа жеткізіп келе жатырған аспаптарымызды бір үндестіріп, халқымызға тамаша туындылар сыйлап жүрген фольклорлық ансамбльдер бүгін ауданымызға қонаққа келіп отыр. Осы бүгінгі шараның аясында сіз бен біз тамаша туындылардың көрермені болып, тамаша шығармаларды есейтімізге сенім мол. Абай атамыз әннің де естісі бар, есері бар деп бекер айтпаған. Осы естенді насихаттап, өздерінің өнерлерін осы бағытпен байланыстырған ансамбльдердің еңбек орасан. Ұйымдастырушыларда Ұлы Даланың жеті қыры мақаласы ұлтқа бағытталған үлкен қолдау, әрі халықты жігерлендіру болып табылады дейді. Фестивальдің басты мақсаты фольклор жанрын дамыту, осы облысымыздағы аудандарымыздың фольклор ансамбльдерін бір-бірімен тәжірибе алмасу, және ұлттық көне аспаптарымызды, ұлттық көне киімдерімізді насихаттау кейінгі ұрпаққа. Қазір фестиваль санаулы минуттардан соң басталады. Барша әріптестерге сәттілік тілеймін. Жаңа ғана әзірліктен шығып тұрған бойымыз бар. Аудандар толығымен келіп қатынасып жатыр. Біз өте қуаныштымыз. Қазіргі таңда Бөрлі ауданында Насқоңыр фольклорлық ансамблі жұмыс атқарады. Алла қаласа, бірінші майдан соң халықтық атағына жұмыстанып жатыр. Осы Насқоңыр фольклорлық ансамблі осы аудандардағы халықтық ансамбльдермен бүгін фестивальде додаға түсіп, өздерінің тәжірибе алмасатын болады. Сонымен қатар бұл фестивальге халықтық ақжаулықты әжелер ансамбльдеріміз, біздің дәстүр өнерін насихаттап жүрген дәстүрлі әншілеріміз өнер көрсететін болады. Фестивальдің жалпы мақсаты фольклор өнерін дамыту, шыңдау болып келеді. Фестивальде Бөрлі ауданының фольклорлық ансамблі Назқоңыр, Тасқалалық халықтық жас дәурен, Шыңғырлаулық торатпас әуендері, Бәйтеректік шежіре, Қаратөбелік ауыл әуендері атты ансамбльдер өнерлерін ортаға салды. Осы фестивальге Шыңғырлау ауданынан келіп отырмыз, қатысып, біздің халықтық торатпас әуендері ансамбліміз 2008 жылы құрылып, 2013 жылы халықтық атағын қорғап алдық. Ансамбліміздің жетекшісі Қалила Қадыралиева. Ансамблімізде 18 адам бар, ансамбль мүшелері. Біздер халық күйлерін, жаңағы шетел композиторларының күйлерін, шығармаларын орындаймыз. Халық әндері орындалады біздің ансамбльдің орындауында. Қазір алып келіп отырған неміз, шығармаларымыз Түркештің күйі көңіл ашар, Абайдың күйі тор жорға, халық әні арба, сосын Нұрғиса Тілендиевтің Әлкейса күйі бар, сосын Дәулеткерейдің көреғылы күйін орындайын деп келіп отырмыз. Бұл күні сонымен қатар ансамбльдер дөңгелек үстелде бас қосып, пікірлерімен өз ойларын ортаға салды, шеберлік сағаттарын көрсетті. Ал сахнада әуелеген әндер жиналған көпшілікке тамаша демалыс сыйлады. See you.
Сезімімді күмән санап шағылған, батылым жоқ болғаныма өкінем. Кімге барып, кімге айтып, кімге барып Утепберген Карасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Карашығанақ, телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын. Аман, сау болыңыздар.